Эфирде республикалық радионың Ноғай бөлігі. Күн яхшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз әдем ісімен ярасық деп аталған бізім радио беруімізді. Яшауының 58-ші елінде дүниядан тайды белгілі журналист Қарашай Шеркес телерадио компаниясының басшысының орынбасары Михаил Накухов. Компанияның бұл ұстақлықшысы көп елардың бойында радио бөлігінде де әрекетлеп келген. Оның тапшыруман, оның берген біліммен онлаған яс журналистлер бұңы күнде қыралымызың түрлі юртларында етімістесіліп, йоғары бекілерге де көтерілмеге үлгірділер. Михаил Накухов өзінің құлық сүйірлігімен, сабырлығыман, өз ісінің ұсталығыман, адемшілігімен сонада игі қасиетлері болғаныман бәрісінде өзіне тартатаған болған. Михаил Накуховтың ярық келбеті дайым есімізде сақланайық. Ятқан ерің ярық болсын, алал болған бізім қалемдасымыз. Қанаты сынған қарлығашқа ұшу жоқ. Азбарға қапалған үйрік атқа қашу жоқ. Елап босанмай екі көзге тыну жоқ. Ем дертімізге дарман жоқ. Әдем қарайды сұқланып, аспанда ұшқан жұлдызға, біз де көктен сені көздеп қатып қалдық дайымға. Саулай Ноғай халқының тарихында 2007 жыл естелікті жыл болып қалайық. Неге десеңіз, сол жылда халқымыздың ең де икон үміті толды. Йортымызда өз районымыз түзілді. Сол зат республикамыздың субъект түзуші халқыларымен бірге Ноғай халқы да бір теңле екеніне шәһәт болады. Сол естелікті шақты 50 жылдың бойында сақлап тұрдылар Ноғайлар. Ел байлығы ол халық деп босына айтпайдылар. Аллах айтса, тез арада Яңғы районының әрекетлігі басланар. Халық өз басына тағы да өктемле шалысар. 2008 жылдың яз айларының бірісінде біз Әділхал қауылының яшаушысы Кубанова Галина Ажатаевнамен игі кесек заман халқымыздың келектегі ақында хабарласқан едік. Өкінішке сөйлігі заманда бөәдем яшаудан тайған, ятқан ері ярық болсын. Айтаяқ бұқсай ақылы игі ұстан оға юристлеріміздің бірісі болған. Әрдайында ол алған құлығын толық кетті бітіріп, өз ісіне ялатылыша дайын қараған. Бәленші еллар ол оқытушы болып та мектепте істеген. Онлаған еллар айттырылған еміз дерек совхозының профсоюз комитетінің басшысының құлығында өр бардырған. Әсөре елдасылар, тыңлаңыз Кубанова Галина Ажатаевнадың бізім егіт ясларымызға, қайратлы қызларымызға, ем қысқаяқларымызға қаратылған шақыруында бір ойдан болып, біріншілей, қайсы, арт қалдырғысыз мәселелерімізді тез оқ шешпеге керек ақында айтқан. Өзім интернатта оқығамын. 10 класты қытылғаннан соң құлық етіп басыламын. О заманда икон халский совхоз еді, сонда отдел кадров болдым. Онадан райком комсомолға кеттім, секретар болып айырылып. Онадан неге председатель совет етіп еберділер бізге, адал халық, еркін халық. Қозуында біргеділер. Ол нелер райком алдын өзі қаяқа тесілі көрсі, соны қайберет анеді. Сон үшін қаяқа еберседі, соны нызамыңмен, күшіңмен
аямай, заманыңды қызғанмай, яныңды, қаныңды дегендей салып, икон құлық етіп бересің. Қарамайсың, нау кеше, нау күндіз, нау не мүлетімізге ару осын деп, халқыма соңшын бек намысыңды салып, сөйтіп құлық етесің. Соңы елларды неге плода совхозға бардым. Председатель болып, көп еллар сонда құлық еттім, юрист де болып етіп, сонман онадан соң пенсия шықтым. Халқымға ойланып қарасаң, көп түрлі затлар болған, ару затлар да болған, қиын ерде болмай болмайды, көп түрлі затта тегіс болмайды да, онда ару етіп құлығыңды етсең, со заманда тегіс болақ, со заманда ару болақ. Міне, яңыларда әші яңы дегенім бір екі ел Нагайский район етеміз деп сөз көтерілді. Ар құралда міне оны айтатаным мәнесі, міне мен интернатта өскемін. Онда біз айтқайық, біз нау шеркеш, қайым нау, ноғай нау, аваза нау не. Ар кімді, ар мүлетті өзінің бір ойы болады, соны қыралымызға ару осы екен, бізді бір түрленсе екен деп, сон үшін етеді. Біз айтпаймыз, ноғайлар жатырмыз, ну, кенеді, Нагайский район деп айтылсы екен деп сүйеміз, көтірімізді созамында құлақ салдық. Но шеркештер бізден кетсін деп ондай зат салынмайды. Кім сүйе болса, сол Ноғай районға кіріп, Нагайский район болса екен деп, соға бек үміт етіп тұрамыз. Айтқанымыздай, найтқалай, я Аллах дегендей, Нагайский район деп, сау болсын, ашы бізім үйкөніміз, президентіміз Мұстафа Баддиев бек ярдам етті. Аңлаған ашы көтірісінде де барды, мінде Хабеский район бар айтпаға, қайдам Карачаевский район бар, Малакарачаевский район бар. Көтірі районларда бар, біреу-біреуге қатері тақамайды. Сон үшін аңлап, ол арузат болмаса, яман бойлақты деп, Баддиевті ойланған бор, ол бек тетті. И сонын есімен міне бізім депутатларымыз ятқан ер енетлі осын Булгаров Бухарби и мына Саңлебаев оларды бірге шалысып, соны түзектің амалын етіп, қыралымызда жиын еттілер референдум, көтерісті соны аңлаған. Сон үшін Нагайский район яқшылық бар міне болды. Ендіксі көтерісті өзіңіз білесіз, сөйлі яс адамларға ең құлық. Көтірісті шашылған, көтірісті суғы ерді орынгой керем, қанты-манты керем, қайды зат керек. Қайдан білейім, Санкт-Петербург керегім. Кеткендер, ару ясларымыз бар, яс адамлар көп, оқығандар да бар. Құлық ең да, құлық ең. Көтіріміз соны ойланмаға керек біз. Нау бір күніктен болатан затту, ақытынан соларды еслеп, яс адамларымызда өзлерінісін айтып, деп етсек, ару ореді районымызға. Соны қайырды орнасқанды сүйсек, ару еді шахарда деп айтылынды, көтірісті разы болды. Шахарда да бар, міне, азыр ерде бар, мен құлық еткемен плода совхозда. Өзіңіз білес, қайды үйкен контор бар еді, көтірі даудырама. Міне сөйлі бір шиді онадан қай оға шы, қалманшының орны бар, ой, төгірі салой терек, салой телген ару, орны бар, фундамент бар айтпаға. Оң ерде болса да, ода яман бойлақ туы ореді. Оны көтірісті бірге ойланып, бір есапқа келік болырлар. Бізде өзіңіз білесіз, қысқаяқларда неміз бар, клубымыз бар, Сүйінбеке деп. Онда да ашы қысқаяқлар қайдай болса да, олар аналар көтірісінде тапқан ана табады. Сон үшін өзлерінің ойларында орда келістіріп айтып, ясларымызға да орын болса екен, үйкен құлықлар етеділер. Қыралымызға, мені сөйлемен айтпаға, айтып осысам да, мені шабазалында. Молодеж қазат барды. Йоқ, бір шиде. Клуб қалған, мешіт салына деді, о да қалды, фельдшерский пункт деді, о да қалды. Сон үшін молодеж затпен дейді, бір ерге барып, бір-бірмен танысы алмайдылар, бір-бірмен сөйле алмайдылар. Я құлық етек, я спортпен дейді, я деменде бір предприниматель бол, фермерский дейді, қайдан басқа зат дейді. Сондай құлықлар етіп, өзімізді өзіміз көтерейіңіз, олардан да налоглар келер, олардан бізім немізге, советімізге, яңы советімізге, Нагайский районының соң сонда ақша-мақша түссе, бір затлар етілер деп, ойланғандай келіскендей бір ерімізді жоқ. О, өтірік зат тұтта, үшін зат. Ойланаман, мені сөйле, со Нагайский район деп, көтірісті разы болған, разы болғандар біледілер, сүйінеділер, сау болсын, правительствамызға айтамыз көтірік қысқаяқларда, соны еткенлерге Аллах насып берсін деп айтамыз. И сонымен карлинетан адамларға да айтамыз. Не десең, ол бір адаммен болмайды оғылық. О болады бірге біргіліксек, көтірімізді бір сөзбен айтсақ, бір ашы бір тілмен айтсақ, бірлікті тапсақ, со заманда қолай бойлақ, бек сенімен бізде ару яққа айланяқ деп. Со кеткен ясларымызда қайтып орындар болып, оқулары оқытанларға да енді қытылса, мынадай специалистлер керек бізге дегенде, оларды өзімізден тапсақ,
Ода яман затту еді. Күттірісті мұрат етеді, іш мұраттан деп, тілеймен адамлар күттірісті аңлайды. Ендіксі тілегім сол, я Аллах деп бір ауыздан айтып, со районымыз алдыға барғандай. Көтір заттан да образованиесті болсын, қайдан білейм, қырғылықлар болсын, басқа құлықлар болсын, солар өспеу керек біз арамызда. Өссе бізге біреуді әкеліп берік тұтты, айтамыз анауда жоқ, науда жоқ, школда жоқ, спортта жоқ, бір шиде жоқ. Аш кім етік соны? Біреуді етік тұ, өзіміз етік біз. Ашы көп затларда терс оң болса да өзім білгенімше менде аз заман яшамаймын. 69 жасымдамын. Сон үшін көргімен яшауды аз болса да көргімен атам қауада қалып, өзім интернатта өсіп. Енді бір тілегім, Құдайым Алла, я Алла тілейтаным, мына бізім яс явқалар со ерек кеткендеріміз қайтып, көтірісті брауыздан болып, со еректі тұрсалар да сероны бір-бірімен айқасып, солар айтып, міне ауылымызға дейтіп етеміз деп, әр бір ауылдан да кеткендер. Құр бір ауылдан тұтты, солай Россияда сондай болған, но болған үшін рас надай район бізде болятыр дегеннен соң, со яс явқаға айтқым келеді. Сіз көрім алып, ертеден де бізде арамызда ондай ашылық затлар болға жоқ. Қайырге барыңыз десе, соңыққа барып, біздің ноғай қыралымыз құлық етіп тұрған, ярасып тұрған, енді ярасып, со яс явқа келіп, құлық етіп, со затларды алдыда о бір ел яшайтанын тұтты, еллап етілінек зат. Енді өс жатырғанларға да көрім керек, енді өс жатырған ясларға да, қызларға да бір өктөм болғандай болып, бізім ата-аналарымыз дейтіп еткен, біз олардан да беге тектеп, көз салып, қол салып, яныма несімен өзлер құлық еткендей созатларды бек сағынаман, сенемен бізде ясларымыз, қызларымыз, яс адамларымыз бек ару. Оларда оғырлық жоқ, оларда қайдан басқа біреуге зарар етейім дейтін зат жоқ. Яңылыс болмай біреуде де болмайды. Кенімде бек міне ашық жүреклермен жүреді ясыялыққа. Соларға тілеймін, қайтыңыз, қайырды болсаңыз да өзіңіздің туған еріңізді мұтпаңыз, келіп, соны икон ярдам етіп, ару етектің амалын еттік деп бек сенемін сізге. Өкінішке Галина Жатаевна Кубанова үшін дүния кетті. Яшауында ол өзінің қайратлығын, ем шынта демлігін көрсеткен. Ноғайдың алал қызы Галина Жатайыннадың ярық юлдызы аспанда ярқырайды. Әбіз болсақ, оның қардаш қауымына, тудықларына, юқларына, айлақ бек сүйгін жиеніне зәуірге берк денсаулықты, әйел нәсібін, қаралдысында кішкей балалардың заңыраулы дауысларын болғанын сағынамыз. Я жалом керек болса.
Бәлі елдасылар, сонымын біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.